Бүгін Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек үш өндіріс орнын аралап қайтты. Ең алдымен қала басшысы жылыту радиаторларын шығаратын склад ОВ зауытын ресми түрде ашты. Кәсіпорын биыл ақпан айында Алматының индустрияландыру картасына өтіп, өндірістік қуаттылығын артырған. Қазіргі таңда мекеме еліміздегі 25-30% қажеттілікті өтеуге қауқарлы. Ал өндірген тауарларының сапасы шетелдіктерден еш кем түспейді, әрі бағасы қалтаға қонымды. Айта кетейік, жаһанды жайлаған қаржылық дағдарысқа қарамастан қаладағы кәсіпорындар тұралап қалған жоқ. Қайта мемлекеттік бизнестің жол картасы 2020, Алматы қаласының индустрияландыру картасы және даму өндіріс бағдарламаларының арқасында жұмыстарын қарқынды істеуде. Бұл кәсіпорын соның айқын дәлелі. Біздің мақтан тұтатын үш ерекшелігімізді атап өткім келеді. Ең алдымен біз өндіретін радиаторлар техникалық тұрғыдан Ресей мен Еуропа шығаратын тауарларға десіп бермейді. Қуаттылығы 10% жоғары, өйткені біз ең таза алюминийді қолданамыз. Қысымды жақсы ұстайды, сапасы мықты. Әрі нарықтағы ең бағасы төмен жылыту радиаторлары. Тауар өндіру қуаттылығы бір жылда 100%-ға жетсе, онда 1 200 000 секция жылыту радиаторын шығарамыз. Сондай қала әкімі Бауыржан Байбек трансформатор шығаратын Алматы электромеханика зауытының тыныс-тіршілігімен танысты. Одан кейін қала басшысы күрделі конструкциялар мен энергия жабдықтарын және әскери жаттығу құралдарын шығаратын Алматы энергосервис мекемесіне барды. Атап өтерлік жайт, кәсіпорын заманауи технологиялар мен бағдарламалық жабдықтау қондырғыларының арқасында кез келген бұйымның 3D макетін жасайды. Мекеме кәсіптік техникалық білім беретін оқу орындарының студенттерін өндірістік тәжірибеден де өткізеді. Бұл болашақта жастарды жұмыспен қамтуға да оң әсерін тигізбек. Біздің мекеме сондай-ақ әскери техникаға қажетті тренажерларды дайындап, оны шығарумен айналысады. Оған қоса тауарлар экспортқа шығады. Біз тұтынушылардың көңіліне шығуға тырысамыз. Мекемеде тренажердің сызбасынан бастап, соңғы деталіне дейін бізде құрастырылады. Атап айтсақ, алдымен эскизі сызылады, конструкторлық құжаты рәсімделеді. Кейін жұмыс істеу алгоритмімен бағдарлама қондырылады.